Армысыздар, құрметті студенттер, бүгінгі біздің сабағымыз, яғни астын кернеу техникасы пәні бойынша екінші зертханалық жұмысты бастаймыз. Зертханалық жұмыстың тақырыбы изолятордың құрылысын зерттеу. Яғни бұл бакалавр дәрежесіндегі студенттерге арналады, оның ішінде электроэнергетика мамандығының студенттеріне. Сіздермен бірге электроэнергетикалық жүйелер кафедрасының оқытушысы Магауин Бекболат Куатбекович. Жалпы бүгінгі біздің тақырыбымыз изолятордың құрылысын зерттеу, олардың негізгі үлгілері және қолдану аймағын, басты принциптермен танысу, олардың электр құрылысындағы тасымалдаушылары, яғни қандай функционалдық атқаратын жұмыстары, сол сияқты зертханалық барысында жұмыстың мақсатын білуіміз керек, изолятордың негізгі түрлерін зерттеп, және олардың құрылысымен танысуымыз керек, изолятордың жұмысымен танысуымыз керек. Яғни тапсырма үш деңгейлі жұмыстан тұрады. Сондықтан жалпы изоляторға тоқталатын болсақ, изолятор дегеніміз электр қондырғыларының жетекші бөліктерін бекіту үшін және жерге қондырғыштар бір-бірінің айырылуынан сақтайтын құрылғы. Изолятор негізі үш топқа бөлінеді: сызықтық, станциялық, аппараттық. Сызықтық изоляторлар бекіту үшін және әуе тізбегінің электр бірлестік сымдарының айырылуынан сақтау үшін, станциялыққа трансформаторлық киоскадағы электрлік станциялық қосалқы станциялық үйлестіргіш құралдарда қолданылады. Изолятордың бұл тобы тіреу мен өткізгіштерге бөлінеді. Тіреу изоляторлары тоқ жетекші бөлігі үшін арналған қозғалмайтын айырғыш тірек жасау үшін, ал өткізгіштер жалаңаш тоқ жетекшілік бөліктерін ғимараттың шатырлары, төбелері, қабырғалары арқылы кіргізу үшін қолданылады. Аппараттықтарға сол немесе басқа аппараттың құрылысына кіретін тіректі және өткізгіш изоляторлар жатады. Жұмыстың шартына байланысты изоляторларды ішкі және сыртқы қондырғыларға айырады, және ластану шартына байланысты қондырғы изоляторлар болады. Изолятор сонымен қатар номинал кернеулігі, механикалық беріктігі бойынша, ал өткізгіштік номинал тоқ бойынша топтастырылады. Саналған белгілердің жиынтығын изоляторның үлгісі анықтайды. Бұл әсерлер оқшаулардың бөгелуіне, ойық және бұзылуларына әкелмеу үшін, олар белгілі бір электрлік және механикалық сипаттарға ие болуы керек. Мына жерден қарайтын болсаңыздар, мына изоляторларды, жалпы бұл не дейтін нәрсе болатын болса, жаңа алдыңғы мағлұматтарға байланысты, бізде әуе желіндегі стеклянный изоляторлары мына ортаңғы бөлігінде көрсетілгеніне, фарфоровый изоляторлар, неге фарфоровый, неге стеклянный, және неге полимерный деп айталады деп ойласаңыздар, бұл бізде фарфорны дегеніміз фарфордан, стеклянный дегеніміз шыныдан, полимерны дегеніміз полимерлерден, яғни топырақ пен шынының қоспасы арқылы жасалынады. Сондықтан осы изоляторлардың құрылысымен танысамыз. Мына жерде жай ғана изолятордың бір түрі белгіленген, яғни сызықтық түрі, штрихы дейді. Қазір келесі слайдта тоқталамыз. Сызықты штірлі оқшаулаулар, жаңағы алдыңғы суреттегі 6 және 10 киловатт кернеулі электр тасымалдаушы сызықтарда кей жағдайда 20 және 35 киловольттық желілердің бекітуін оқшаулау үшін сызықты штірлі оқшаулаулар қолданылады. Және 6 және 10 киловольттық кернеулікке ШС штірлі сызықты оқшаулаулар қолданылады. Оқшаулаулар электротехникалық фарфордан жасалынады. Соңғы кезде шыны мен шыны фарфорлы сызықты штырлы оқшаулар жасалынып шығуда. Олар жоғары механикалық сипатты. Оқшаулаудағы желі жоғары немесе бүйірлі канабада желілі өрім арқылы бекітіледі. Оқшаулау денесінде резбасы бар үй орналасқан. Тіректегі оқшаулауды бекіту үшін болат штыр мен ілмек арқылы бұратылады. Штыр мен ілмекті жаңағы жасалынатын, ал сурикпен сіңіріледі. Бұл оқшаулауды сақтайды, себебі үя ішіне
ылгалдын энүүнүн жана окшолоо күн сәулеси менен кызган кезде фарфордун шытынып сынуунан сактайды. 20 жана 35 киловольттук желилерде ШД типти, яны штырлы окшолоолар колдонулат. Фарфордун калыңдыгынан ал начар күйдүрүлөт да электрлик жана механикалык сыпаты төмөн болот. 20 жана 35 киловольттук ШД окшолоолар эки фарфорлу бөлүмдөн жасалат. Олар өз алдына цементти эритинди менен жабыштырылат. Штырлы окшолоолардын негизги юбкалары дейт жана сырткы бети беткейдин толук жаалы менен ылгалданынан сактайт. Сондуктан окшолоолардын макро разрядта кернеулери жогорулайт. Желли илмекти окшолоолар. Яны бул келеси биздин изолятордун бир түрү. Бул жерде эгерде суретти карайтын болсоңуздар, PF желили жанагы илмекти фарфорлу окшолоо. Биринчи суретте мына жерде көрсөтүлгөндөй фарфорлу тарелка бизде берилген. Экинчи шоин какпакны үстүнө шоиндан жасалган. Үшүнчү жанагы какпактардын арасына цемент коюлат. Жана төртүнчү бул штыр бекитетин. Энди буларга азыр токтолабыз. 35 киловольттук кернеулүү электр өткөзгүчтүктү желилерде илмекти фарфорлу окшолоолар желилери колдонулат. Илмекти окшолоо жай пишинде фарфорлу денеден турат. Сонун катар шоин калпак менен болот штырдан турат. Калпак менен стержен окшолоодо бири-бири менен байланыштыруу үчүн жана тиректеги окшолоо менен желилерди бекитүү үчүн колдонулат. Окшолоо денеси металлды арматура мен 400-500 маркалы цемент көмөк менен бекитилет. Стержен басы менен фарфор арасына прокладка салынган цементке ылгалдын өтүүнүн алдын алуу үчүн стерженнин сырткы беткели цементти тигиске коргоонч жабындысы боло алат. Илмекти фарфорлу окшолоолар ар түрлүү механикалык бириктик менен жасалынат. Олар 1 минутта тажрыйбелик күчтөмө менен 1 сааттык электромеханикалык тажрыйбе менен бир убакытта механикалык күчтөмө менен окшолоого 60-70 киловольттук кернеулү алмашуу токко коюлат. Коюлган кернеу асеринен окшолоодо сыныктардын пайда болуу анын тажрыйбеси болуп табылат. Азыркы кезде шыны илмектик окшолоолор силтили шынынан жасалынат. Олар Львов политехникалык институтунда өндүрүлгөн жана аз силтили шыны окшолоолор VEI жана GIS өндүрүлүп чыгарылат. Силтили шыныны окшолоо жасоо үчүн терезе шыныларынын карапайым курамы колдонулат. Шыны окшолоолордун жогору механикалык бериктиги менен термо турактылыгы арнайы термиялык өндүрүлүү закалка менен камтамасыз этилет. Жумшаруу температурасына дейин биркелки кыздырылган шыны окшолоолор абанын желдетүү менен белсенди түрдө суутулат. Эң алдымен окшолоодун сырткы кабаты суутулат. Сырткы кабаты сууп көлөмү кичирейе баштаганда ички кабаттар алды жумшак түрдө болот. Ички кабатынын көлөмүнүн кичирейүүнө сырткы кабаттын катты кабыгы кедерги жасайт. Осуган байланышты ички кабаттары созулган күйдө ал сырткы кабаты кошулган күйдө калат. Мына жерде окшолоолордун түрү, яны изоляторлордун түрү мен PF70TV, PS40-40. Яны бийиктикти кандай бийиктикте мен караңыздар. Эни кандай энди жана салмактарын караңыздар. Кандай салмак болот? Осуган байланыштуу оңошолуу бийиктиги бирден жогорулайт. Бул шуну окшолоолордун кичинтэй басы менен курастырууга көмөктөшөт. Сондуктан бирдей фарфорлу окшолоого караганда электрлик жана механикалык сыпаты бирдей болсо да, булардын бийиктиги менен салмагы биршама аз. Изоляторлордун мына жерде түрү, энди буга токтолуп керек эмес, таңбаланууна байланыштуу. Бийиктиги, яны сиздер изоляторлорду мисалы үчүн мына жерде PS40 талатын болсо, 110 киловольттукта негизде 110 киловольттук болатын болсо PS40 маркасын таңдайбыз. Эни
ağ ұжуылы, оқшаулы ортадағы кернеуі, яғни, және ұстап тұрғыш кернеуі қанша киловольттан аз емес. Енді бұны былай қарасақ, біз өзінің белгіленген гос стандарт дейді. Соған қарап таңдап аламыз. Ілмекті оңашалаудың гирлянттары. Электр өткізгішті оқшаулау желісінің қажетті электрлік сипатын алу үшін ілмекті оқшаулау гирлянттарға байланыстырылады. Ілмекті деп отырғанымыз ол аспалы, яғни мынау былай қазақша айтқанда салықтап тұрады ғой, ненің басында, сымдардың басында, соны айтады ілмекті деп. Гирляндылардың электрлік сипаты құрғақ разрядты және ылғалды разрядты кернеу гирляндтарындағы және оқшаулаулардың саны мен түріне байланысты. Бірақ гирляндтың разрядты кернеуі және оқшаулау разрядының кернеуінің сомасына тең емес. Себебі гирляндтағы электрлік разряд жолы және оқшаулау разрядының ара қашықтығы саласынан үнемі аз болады. Зерттеулер қорытындысы бойынша желілі оқшаулаулардағы гирляндының макро разрядтары кернеуінің үлкендігі олардың ұзындығына тура пропорционалды. Сонымен қатар гирляндтағы оқшаулар санына да. Электротұрақтағышты орнату ережелері алдыңғы кестедегі гирлянд элементінің сәйкес элементтеріне саны және макро разрядты кернеу қарастырады. Гирляндты деген сөзді балалар егер де түсінбей қалдым десеңіздер, міне мынау бізде гирлянд деп айтылады. Қазақша айтқан кезде бұны гүл тектес, міне гүлдер сияқты бірінің үстіне бірі қолданылады. Не құрылым гирлянд бізде мынау изоляторлар ғой, гирлянд деп тұрғанымыз. Көп болған сайын онда кернеудің шамасы жоғары деген сөз. Мысалы үшін мына суретке қарайтын болсақ, біз бұл жердегі шама міне 35-220 киловольттық желілерде қолданылады. Ал 35-220 киловольттық жел кернеу дегеніміз ол өте жоғары. Сондықтан гирлянд, яғни мынау көп болған сайын кернеу жоғары болады. Неге десеңіздер, изолятор ол изоляция үшін керек. Сонымен әрі қарай жалғастырайық. 35-220 киловольт желілерде ағаш тірегіш болған уақытта гирляндыдағы оқшаулар саны бір ретке аз қолданылады. Анкерлі және бұрышты тірегіштердегі созылмалы гирляндыларға оқшаулаулар үлкен механикалық күштемелерге байланысты бұзылады. Осы гирляндыдағы дефективті гирлянданы алмастыру күрделі болып табылады. Сондықтан 35-110 киловольттық желілердегі созылған гирляндыда оқшаулар саны біресе артық қолданады. Ұстап тұрғышқа қарағанда, ал 150 киловольтті жоғары гирляндта 9 оқшаулаулар және созылмалы және үстемелеу гирляндаларында бірдей қолданылады. Созылғы гирляндалар горизонтальды орналасқан. Жаңбыр суымен бір қалыпты ылғалдануынан 10-11 есе жоғары ылғалды разрядты кернеуге ие болады. Вертикалды орналасқан үстемелеуге қарағанда. Оқшаулаудың бөгелу эксплуатациясы жиі жаңбыр суынан емес, таңертеңгі тұманда жиі кездеседі, себебі оқшаулаудың барлық беткейі ылғалданады. Қазіргі кезде оқшаулаулардың және гирляндалардың тұман кезіндегі разрядты сипаттамасы туралы толық мәліметтер жоқ. Осы мәліметтердің жиналуы оқшаулауларды құрастыруға және олардың санына байланысты гирляндыларды таңдау тұманға тұрақтылыққа жасауға болады. 500 киловольттық жоғары кернеулікті зерттеулердің қорытындысы бойынша гирляндылардағы оқшаулаулар саны ылғалды разрядты емес, құрғақ разрядты кернеумен анықталады. Бұл мынамен түсіндіріледі. Ылғалды разрядты кернеу гирлянданың тура пропорционалды өседі, ал құрғақ разрядты үлкен арақашықтықта электродтар арасында арақашықтықтарда аз ғана өседі. Ол сырық жазықтың аралығына тән. Осыған байланысты гирлянданың ұзындығы 6 метрден жоғары болса, құрғақ разрядты кернеу ылғалды разрядқа қарағанда
аз болады. Метал және темір бетонды тірегіштердің үстемені гирлянда желілердегі ылғалды разрядты кернеу мен оңашалау саны. Ол қазір алдыңғы кестеде. Міне, желідегі номиналды кернеу 35, 110, 150, яғни 500 киловольтқа дейін ылғалды разрядты кернеулері шамасы белгіленген, қанша ылғалды кернеуге дейін әсер етеді. Мына жерде белгілі бір изоляторлардың түрлері қарастырылған, яғни қайсысы қай шамада қандай мәнге ие болатындығы. Жалпы бұл туралы сіздер курстық жұмыс барысында жақсы түсіне аласыздар. Стерженді ілгіш оқшаулаулар. Жалпы бізде изоляторлар стерженді, штыревые жаңағы сызықтық және стерженді болып бөлінеді. Оның ішінде біз стерженді ілгіш оқшаулаулар. Неге ілгіш оқшаулаулар деп мен қараңыз, қарасаңыздар, мына стерженді ілгіш. Өзі стерженнен тұрады және ілініп тұрады. Енді осыған тоқталайық. Стерженді оқшаулаулар қабырғалары бар фарфордан жасалған цилиндрлі стержен, металды қалпақшалар мен армирленген. Пішіннің оңайлылығы және оқшаулау құрылысының жеңілділігі оны жасауға жеңілдетеді. 1SP110 стерженді оқшаулау немесе PS40-7 оқшаулаудан жасалған гирляндалар алмастырылады. Оқшаулаулар салмағы 23 кг, ал PS40-7 оқшаулаулар гирляндасы 48 кг салмақ алады. Боранда тәрізді қабырғалары бар стерженді оқшаулаулардың бір ерекшелігі жаңбыр кезінде оның беткейінен жуып шайып жақсы тазартады. Оқшаулау бойындағы кернеудің таралуы бір қалыпты, ал ол ылғалды разрядты кернеудің жоғарылауына әкеледі. Стерженді оқшаулауды эксплуатациялау олардың кейбір жеткіліксіздіктерін анықтайды. Енді әуе желілеріндегі оқшаулау аралықтары. Яғни әуе желілері дегеніміз бізде LEP. Электр тасымалдағыш желілерінде разрядтар тек қана оқшаулар арқылы емес, сонымен қатар тоқ өткізетін және желілі тірегінің желіленген бөлік арасында ауамен өткізіледі. Габариттері, паралеттегі ауалы аралықтың ұзындығы мен және тірегіштердегі іліну тербеліс пляскаға байланысты анықтайды. Әуе электр желілеріне арналған ауа аралығының үлкендігін, жұмыс істеуші кернеуді қолайлы әсермен анықталады. Сонымен қатар ішкі және атмосфералық аса кернеулікке байланысты барлық уақыттарда оқшаулау аралықтары желдің әсерінен гирляндтардың бұрылу бағыты, желдің трассасына көлденең бағытталып, ауалы аралықтың разрядты кернеулігі 10%-дан жоғары болу керек. Әсер етуші кернеу мен оқшаулау бойынша разрядты кернеуге қарағанда. Енді бұл асқын кернеу пәнінің екінші лабораториялық жұмысының негізгі мазмұны, яғни сіздер осы айтылған мәліметтерді оқып, А4 форматта титулды параққа жазып, жұмыстың мақсатын түсіндіресіздер. Қолданылатын разрядниктердің негізгі түрі, яғни сипатын және қолданатын аумағын жасау және оқшаулаулардың құрылымдық ерекшеліктерін оқып келесіздер. Ал бақылау сұрақтарына келетін болсақ, жаңа алдында өткен осы изоляторға байланысты сұрақтарға жауап бересіздер. Міне, осымен біздің екінші лабораториялық жұмысымыз аяқталды. Мен ойлаймын, сіздерге барлығы түсінікті болды. Егер де қандай да бір мәліметтер толық қамтылмаса, түсінбей қалып жататын болсаңыздар, қосымша дайындалғыларыңыз келетін болса, маған YouTube каналына жазыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Осымен екінші зертханалық жұмысымызды
Аяктайбыз. Сау болуңуздар.